Мухтар Ауэзов 1943 жылы Жамбыл облысы Мерке ауылында туған. 1965 жылы Мәскеу мемлекеттік университетінің шығыс тілдері институтын бітірген. 63-69 жылдар аралығында Мәскеуде жас тұлпар жастар қозғалысын ұйымдастырды. 69-88 жылдар аралығында Қазақстан Республикасының ғылым академиясында, Қазақстан жазушылар одағында, Қазақфильм киностудиясында қызмет етті. 89-90 жылдары халықаралық Невада Семей қозғалысының вице-президенті. 92-95 жылдары Қазақстанның Қытайдағы төтенше және өкілетті елшісі болды. 95-99 жылдар аралығында Мир телеарнасында, Алматы облыстық ақпарат және қоғамдық келісім басқармасында басшылық қызметтер атқарды. 1999-2001 жылдары Сорос Қазақстан қорында атқарушы директор, президент болып істеді. Қазір ұлттық кітапхананың директоры, филология ғылымдарының докторы, Қазақстанның еңбек сіңірген қоғам қайраткері, времен связующие нить возвращение учителя и покрена кітаптарының авторы. Ассаламағалейкум, қадірлі ағайын. Бүгін шынның жүзінде белгілі мәдениеттанушы Мухтар Ауэзов. Мурат аға, қош келдіңіз. Мурат аға, мынау 60-шы жылдары сонау Мәскеуде жас тұлпар ұйымын құрып, ұлттық оянуға қадам жасаған 20-дағы Мурат Ауэзов пен қазіргі Мурат Ауэзовті салыстыра аласыз ба? Сол кездеріңізді сағынасыз ба? Сол кездегі өзіңізді сағынасыз ба? Мен шынымды айтсам, өмірімде ең бақытты және де сол ең мазмұнды керек болса жылдар сол жас Мәскеуде оқып жүргенде мына жас тұлпарды ұйымдастырып, достарымен бірге сол кезде өзіміздің біз ұлт ретінде қандай халықпыз дегендей сұрақтарға сол кезде біз үлкен ізденіске түскенбіз. Енді жастық шақ жақсы ғой деп соның барлығы есте, және де мен мысалы бұны шынымды айтып отырмын. Қазір сол кездегі мысалы өзім болмаса бір-бірімізді тапқан жора жолдастарым, және де осы күнгі біздің енді 60-тан асқан кезімізде сол адамның негізінен байқап көрсеңдер, меніңше үлкен айырмашылық жоқ. Біз енді әрине жас келген адам өзгереді, бірақ та ой бағытың, өзінің өмірге деген талабың және де дүние танымың негізінде сол жақсы қалыптасса, ол өмір бойы меніңше адам одан айырылмайды, қайта соған оралып, және де жастайынан армандаған мақсаттарға жетуге тырысады деп білемін. Біз жас тұлпарға дәл сондаймыз. Біз мысалы жас тұлпар туралы аз білеміз. Мысалы жас тұлпар деген ұлтшылдар ұйымы болғандығын білеміз. Бірақ жалпы осы ұйымның өзі мақсаты не болды? Бағдарламасы қалай болды? Жалпы нәтижесі не болды бұл ұйымның? Қазір бар ма бұл ұйым? Енді сондағы біз енді құрдас, жасымыз шамасы 18-19-да. Мұнда енді әрине мына заманның өзі ол кезде 60-шы жылдар орыс тілінде айтқанда хрущевская оттепель, кішкене бостандықтар болған кезі. Сонда мысалы Ресейдің орыстардың арасында өздерінің диссиденттері шыққан кезі. Ал енді мына көп ұлттың азаматтары бізбен бірге оқыған жап-жас балдар, олар біз кім деген сұраққа жауап іздеді. Мысалы, енді бұрын отаршылдықтың саясатына құрбан болған мысалы көптеген халықтар үлкен қысым көрген, өзінің тарихи тамырларын ұмытқан, ал бірақ та сол кезде білмедім не себептен. Мүмкін дүниежүзілік жағдай солай келтірді, өйткені ол кезде отаршылыққа қарсы дүниежүзінде үлкен көтерілістер болған кезең, енді 50-60 жылдары. Соның әсері болды ма, біз әйтеуір сол қазақ жастар Мәскеуде оқып атқан бір-бірімізді таптық. Менің сол өзімнің тікелей соған себеп болғаным да, қазір талдап көрсем, 61-ші жылы әкем Мухтар Ауэзов Мәскеуде ауруханада Кунцевода жатып қайтыс болған, бірақ қолына сол соңғы рет қалам ұстап қағазына жазған хаты өзінің достары Шығыстаудағы Камен Оразалин, Балташ дейтін ақсақал, соларға хат жазған. Ол операциядан бұрын 40 сағат бұрын болған сол
жазылған хат, және де сол әңгімелескенде ол кісі операциядан шығып, содан кейін Ыстықкөлдегі ана кішкентай ғана үйде кездесіп, мен күнделік жазуым керек еді, сонда сол Семейге барғанда. Ал енді Семейде ол кездегі еске алсаң, ол жерде ядролық сынақтар бір жағынан, бірақ ол қатынды өзінің достарына, сол ұлым Мұрат бара жатыр, соған әкесінің өскен жерін көрсетіңдер деген. Сонда мен әкеміздің талабы мен үшін, мен сол өміріме бақыттымын, өйткені ол кісінің айтқан сөздерін, кеңес ақылдарын, және де маған қойған талабына сай болуға тырысқам әр уақытта. Соған ауылыңа барып кел деген сөз мен үшін сол ерекше терең әсер қалдырған. Ол жыл 61 жылы әкеміз қайтыс болды. Әрине сол елге баруға мүмкіндік болған жоқ. Ал бір жылдан кейін, сол бір жылдың ішінде біраз достарымды күтіп, біз бірінші концерт және лекция тобын құрып, Жамбыл облысына бардық. Содан жас тұлпар концерттік неден басталды. Соның Жамбыл облысына барғанда ол кезде қазақтың газеттері шетінен жабылып жатыр. Ол кезде тың өлкесі ашылған, бір тұтас совет халқы болсын деген идеология өткізіліп жатыр. Соған іштей барлықтарымызға қарсы болды. Іштей қарсылық. Іштей, иә. Соған әсіресе ауылға барғанда, Жамбыл облысына, біраз жерлерінде. Біз енді о жаққа бару үшін енді басқа қаражат жоқ. Біз тек қана үгіт бригады ұйымдастырып, қазақтың талантты балдар, қыздары сол ән шырқайтын, сол би билейтін, және де лекция оқитын. Соған ол кездегі ЦК ВЛКСМ соның командировкасын алып, соған барғанбыз. Демек, өнеріміз бар қолымызда. Содан кейін өзіміздің құрдастарымызбен кездесеміз ауылда жерде. Оларды мектепті бітірген балдарды паспорттарын алып, 2 жыл сонда мал саласында жұмыс істеу керек. Ал енді содан кейін армия келеді. Ол енді үлкен әділетсіздік. Көзіміз көріп тұрған. Содан кейін кітапханалар жоқ. Содан кейін біз жас тұлпардың бұл дәстүрі жалғаса берді. Сол жыл сайын қысқы және де жазғы каникул кезінде сол Қазақстан болмаса қазақта тұратын Ресей өңіріне бардық. Мысалы Омбыға 2 рет барып келгенбіз. Сонда барған кезде сол қазақ тілінің, қазақ мәдениетінің, қазақ дәстүрінің қалы нашар екенін соған көзіміз жетіп тұрды. Сондықтан сұрақ туды, біз қандай халықпыз, отаршылдық деген не? Біз енді намысымыз болса, біз еліміз, жұртымыз, осы мәдениетіміз үшін не істеуіміз керек дегенде сұрақтар өте заңды, жастардың арасында әсіресе. Құдайға шүкір, бір жақсы азаматтар, олар енді жасына қарамай мықты жақсы ұйымдастырушылар бола білді. Ал сол отаршылдықтың шын зардабын сол кезде шынымен сезіне алдыңыздар ма? Әрине. Сол кезде. Әрине, бұнда тұрған ештеңе жоқ. Соған енді сен жасанды түрде көзіңді жұмбасаң, онда сол осы өмірдің өзінде көптеген шындық бар. Кейде сол адам көргісі келмейді. Көрсең, сен қиындауың керек. Бірақ сіздер көре алдыңыздар сол кезде. Біз көре алдық. Ол енді жастықтың қасиеті болу керек. Біз қорықпадық ештеңеден. Қорықпадық. Ал сіздер қуғындалдыңыздар ма? Қуғындалған жоқсыздар ғой? Ол енді қуғынның көптеген түрлері барды. Мысалы, біз Мәскеуде оқып жүргенде, енді сол біз айтпақшы сол Мәскеу, Ленинград, содан кейін Рига, Харьков, 5-6 қала Ресейде, Қазақстан сырт қалаларда сол жастардың басын қоса білдік. Бізге ұлттық намысымызға тиетін осындағы идеологияның басында жүрген адамдардың кейбір кітаптарын қатты сынға алғанбыз, өйткені біліміміз бар енді, бұлай өсіп келе жатқан білім. Содан кейін сонымен барлығын Алматыға келгенде жазушылар одағында 2 күн, бірінші күн жақсы өткіздік, жазушылар қатысты, екінші күні сол бізге келсек, баяғы үлкен құлып кіруге болмайды, тараңдар дегенде сол нұсқа болып, содан кейін біз ол кезде Мырзатай Жолдасбеков үлкен ерлік жасады. Ол Казгудың филология факультетінде аспирантурада оқып жүрген кез, содан кейін өзі профорг болу керек, факультеттің бе, Казгудың бе. Ол бізге үлкен залды алып берді. Сонда Ақселеу, Сейдімбек бар, Төлен Әбектер, көптеген Смағұл Елубаевтар, олар біздің құрдастарымыз еді. Көп сол адам жиналып, біз кеш бойы ұлттық мәселенің барлығын дұрыстап көтере білдік. Сонда.
Содан кейін кешкісін көп уақыт, ұзақ уақыт тарамай сол қазақтың әндерін айта берді. Келесі күні Өзбекқали Жәнібеков ол кезде комсомолдың бірінші хатшысы, сол кісіге барып делегация кәдімгі. Солардың атынан маған сөйлеуге тура келді. Сонда 20 шақты өзіміздің талабымыз қазақтың жағдайына байланысты. Ол кісі бәрін дұрыстап жазып алды, өзіне үлкен әсер етті, мен оны жақсы білемін. Ал бірақ та сол жазушылар одағында болған кездесуде сонда үлкен жазушымыз сол тікелей ол кезде ЦК жақын жазушылар одағына көшуден өтіп, сонда барып ұлтшылдар жиналды. Содан кейін үлкен қатал осында қалғандарға қатты қысым, олардың сол біразын мен көп әңгімелерін естігем. Шақыртып ана ЦК. Ал Мәскеудегі сіздерге? Бізге аспаптарымызды сол өкілдікке баруға рұқсат жоқ, тараңдар, және де осы жақтан үлкен адамдарды жібергенде сонда ол кезде стажировка, аспирантурада оқи бастаған кездеріміздегі. Сонда келіп, кәдімгідей, енді марқұм кеткен кісілер атын атауға да болады, бірақ сол кісілер ЦК Компартияның орталық комитетінің соның атынан келіп, енді олар алдымен бізге ортамызға адамдарын жіберген екен. Олар емес енді, ол кезде КГБ-ның адамдары келген, олар студент болып, біз оларды қонақ жайлық жасап, бауырларымыз деп, соған төсек орын беріп, тамағы, шайымызды бірге, содан кейін біздің семинарға қатысып, барлығын жазып беріп, осы Алматыға жіберген. Соның барлығын қолына жинап, үлкен кісі келіп, өзі бұрын соғысқа қатысқан, әңгімелескенде дәл сенің жарыңдай, көзіңе жарық та көшемді ұрып, партизан шығыты көшем. Енді осы жұмыстарыңызды жеке-жеке әрқайсымен сөйлесіп біздің жігіттермен. Осыған жалғастыра берсеңдер, онда барлықтарыңыз қайтасыңдар Алматыға, тіпте сол үлкен. Енді ол да бір тарихтың шындығы қазір белгілі болды. Ол кезде идеология қатшысы белгілі адам, ол Демекеңе бұл енді өзінің бір ұсынысын айтқан екен. Бұл ұлтшылдық таптаза, біз қазір осылардың тасталқанын шығарайық. Демек, арам ойлары солдана өз-өздерін жақсы көрсетті, ұлтшылдықпен сол күресті бастады. Сонда Демекеңнің енді ұлылығы, сондықтан біз оны жақсы білеміз қазір, қалай тоқтатқанын соны деп. Ал енді қуғын дегенде содан кейін қаншама біздің жазған мақаларымыз басылмады. Бұл сұрап жатқаным, Совет одағында шынымен жаңа ұлтшылдық ұйымдар болды. Украинаның өзінің сол ұлтшылдар ұйымы болды. Сол кездердің өзінде, 60-шы жылдар, Балтық жағалау елдерінде жаңа Латвия, Литва, Эстонияның өзінің жастары ол кезде ұйымдары болды. Олардың ішінен тіпті диссидент болып, батысқа өтіп кеткендері де болды. Ал енді сіздерде сондай мақсат болды ма? Иә, мен 78-ші жылы жазылған күнделіктерім қазір жақын арада сол 1-2 жыл болды, күн көрді. Сонда ол анық жазылған, мен талдап отырмын ол кезде. Сол күнделікте ол анық жазылған, мен бірде-бір сөзін өзгерткен жоқпын, қосқан жоқпын. Сонда не себептен мысалы Ресейдің диссиденттері, орыстардың диссиденттері сыртқа кетіп бара жатыр, біздер үшін әлі ерте дегенде, осы жерде әлі де көптеген жұмысты істеуіміз керек дегенде, сол не себептен біздің жағдайымызды талдап, сол жазғандарыма, бұл тек қана менің пікірім емес, сондағы сол жолдастарымның сол пікірі. Ол енді дерек деуге болады, тарихи деректік. Ал енді қуғын дегенде мысалы сіздердің негізінде болды, ықылас болды бұлай. Мүмкіндігінше жоқ, оған біз іштей дайындалуымыз керек. Мысалы біз қазір осында Қазақстанда жүргенде сол кездегі біз дұрыстап енді ауыз толтырып айтатындай бір үлкен істерді істеуіміз керек еді. Бірақ істелінбеді. Неге? Істелінген жоқ, өйткені біз қазір Қазақстанның жағдайында қазір көптеген істерді біз істей білдік. Мысалы, айта берейін. Сол кезде, сол кезде, және де сол өмір бойы бұл бір-бірімен сабақтасып келе жатыр. Мысалы, 73-ші жылы Азия, Африка жазушыларының конференциясы. Бұны біз қазір оған мән беруіміз керек. Өйткені сол кезде жас тұлпардың көптеген азаматтары, өйткені біз енді шет ел тілдерін жақсы білеміз. Сол кезде біз көп дүниені аудардық, және сол конференцияны өткізуге сол бар күшімізді салдық, тегін
тегін. Өйткені бұл біздің азаматтық борышымыз болды. Оның ең үлкен мақсаты мына отаршылдықпен қалай күресу. Сол тәжірибе бізге өте қажет болды. Мына Азия, Африка елдерінде о кезде сондай әдебиет те болды, сондай адамдар да болды. Олар осында келгенде біразымен біз байланыс жасағанбыз. Және де ол болашақта сол дәл сол мақсатта, дәл сол мақсатта. Ал енді мысалы біз сол кезде мысалы біз мына тарих. Енді қазір айтсаң сенбеуі де мүмкін. Біз 3-4 ғасыр сол тек қана сол мөлшерде біз тарихымызды о кезде ресми тарихымыз сол кезден басталушы еді. Ал енді мына Фарабиің бар, Отырарың бар, мына көне түріктер бар, тағы басқа, оның барлығын білу керек қойды. Сонда біз соны зерттеуге саналы түрде, бұл тек қана ғылыми зерттеу жұмысы емес, болмаса ойдың ізденіс жолдары емес, бұл кәдімгі үлкен саясат. Біз оны жақсы білгенбіз. Соның нәтижесінде біз мысалы ең бірінші көшпелілердің эстетикасын жаздық. Ол енді 75 жылы 3000 дана боп, енді шығуға дайын кезде, сол кездегі биліктің шешімімен оны өртеп тастады. Бұл қуғын ба, қуғын емес пе? Мысалы, менің мақалаларым шығып жатырды, сол кейде просторда, бірақ соның өзінде сол қатты бақылаудың. Сол шыққан бетте, партийная жизнь Казахстана, болмаса коммунист Казахстана, екі журналда сол артынан, сол түлкіні алған қасқырдай так өшін біреулер сол сынап ұлтшылдық деген мақалалар жазылып жатыр. Ол қуғын ба, қуғын емес пе? Содан кейін уже біраз нәрселерді, мысалы Олжастың Азиясы так өшін, бүгін ат шулы Азиясы шыққан кезде